Бисалам, олардың ең жақсысы, ең хайырлы болғаны бірінші сәлем бергені деген. Араздасып қалдыңыз ба? Бір нәрсеге ренжісіп қалдыңыздар ма? Бірінші сәлем берген адам мойнынан күнәсі түсті деген сөз. Сәлем берген уақытыңызда екінші адам алса, ол да сауапқа ортақ болды деген сөз. Екеуіңізде ренжуден, жаңағы араздастықтан бас тарттыңыз деген сөз. Ал кім бір кісі сәлем беріп, екіншісі алмаса, күнә соның мойнына жүктеледі. Сол үшін достықты сақтап тұру керек екендігі. Екінші бір хадисте Мен хаджра ахаху санатан фахуа касафаки дамихи. Кімде кім бір бауырына бір жыл ренжіп жүретін болса, ол оның қанын төккенмен тең болады деді. Күнәсі үлкен екен деген. Сол үшін мұсылман адам екінші бір мұсылманға ұзақ уақыт ренжіп жүру дұрыс емес. Ағайын туыс болатын болса, ол онда міндетті түрде барып татуласу керек. Кейбір жағдай болады, ол кісі жасы үлкендігінен сізге сөйлемеуі мүмкін, бұл менен кіші бола тұра, немене ақылды болып жүрма деп, сондай уақыттарда кіші болсаңыз барып, кешірім сұрап, татуласып кеткеніңіз дұрыс. Не де болса ол сіздің ағайыныңыз? Ағайыннан безіп, басқа жаққа бара алмайсыз. Ағайындықпен сылатур рахим дейді бұны дініміз, ағайынның туыспен жақсы қарым-қатынаста болу. Бұл да парыз істерден. Туысқандықты байлап ұстап тұру керек екендігі.